Құрметті үйренушілер, видео сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз. На предыдущем уроке мы узнали название одежды и как спрашивать, сколько они стоят. Дорогие друзья, сегодня на уроке мы будем говорить об одежде, рассмотрим, каких видов она бывает, и научимся выбирать одежду в соответствии с вашим размером. Итак, тема сегодняшнего урока – өлшеміңіз қандай, киім түрлері. Какой у вас размер, виды одежды. Существует очень много различной одежды. Давайте распределим ее по видам. Іскерлік киім, деловая одежда, күнделікті киім, повседневная одежда, кешкі көйлек, вечерняя одежда, жұмыс киімі, рабочая одежда, спорттық киім, спортивная одежда, мектеп формасы, школьная форма. Самый частый вопрос, который мы слышим при покупке одежды или обуви в магазине: какой у вас размер? Вы можете использовать следующие реплики, чтобы узнать его. Өлшемің қандай? Какой у тебя размер? Это обращение на ты. Өлшеміңіз қандай? Какой у вас размер? Обращение на вы. Өлшем қандай өлшем? Какой размер? На эти вопросы можно ответить следующим образом. Менің өлшемім М. Мой размер М или SL. Менің өлшемім 46. Мой размер 46. Менің аяқ киім өлшемім 38. У меня 38 размер обуви. Маған 38-ші өлшем беріңізші. Пожалуйста, дайте мне 38 размер. Бұл маған кіші. Это мне мало. Бұл маған үлкен, это мне больше. Бұл маған тура келеді, это мне подходит. Бұл менің өлшемім емес, это не мой размер. Үлкенрегін беріңізші, дайте побольше размер. Кішірегін беріңізші, дайте поменьше размера. Обратите особое внимание на следующее предложение. Пальтода қалта бар. Қалталы пальто. У пальто имеется карман, пальто с карманами. Пальтода қалта жоқ, қалтасыз пальто. У пальто не имеется карман, пальто без карманов. Иногда мы используем выражение с карманом, без карманов, с воротником, без воротника, чтобы описать то, что нам нужно. Далее мы разберем прилагательное, которое состоит из таких суффиксов, как л, л, д, д, т, т. Л, л, д, д, т, т жұрнақтары зат есімнен сын есім тудырады. Қандай сұрағына жауап береді. Суффиксы л, л, д, д, т, т образуют прилагательные от существительных. Отвечает на вопрос «какой?». Сіз образует отрицательные прилагательные. Қалталы с карманами, қалтасыз без карманов, жағалы с воротником, жағасыз без воротника, жеңді с рукавом, жеңсіз без рукавов, өкшелі с каблуком, өкшесіз без каблука, сыдырмалы замком, сыдырмасыз без замка, баулы шнурком, баусыз без шнурков, түймелі застежкой, түймесіз без застежек, ілгекті с пуговицами, ілгексіз без пуговиц. Теперь мы составим предложение, используя эти слова. Маған кең жағалы немесе тік жағалы жейде көрсетіңізші. Покажите, пожалуйста, мне рубашку расстегнутым воротником или с воротником стойкой. Қызыл баулы кроссовканы киіп көрейін. Дайте примерить кроссовки с красными шнурками. ГГ, КК образуют у нас временные прилагательные. Уақытты көрсететін сын есімдерді жасайды. Қысқы, зимний, жазғы, летний, күзгі, осенний,
көктемгі, весенний, кешкі, вечерний, бүгінгі, сегодняшний. Например, кешкі көйлек, вечернее платье, күзгі етік, осенние сапоги, жазғы көйлектер, летнее платье, бүгінгі образ, сегодняшний образ. Ағаш көркі жапырақ, адам көркі шүберек. Итак, друзья, я думаю, что мы теперь сможем купить одежду в магазине на казахском языке. Обязательно потренируйтесь. Киім-кешек дүкеніне барып, қазақ тілінде киім сатып алады деп ойлаймын. Сәттілік, сау болыңыздар.